Облыс әкімінің төрағалығымен кадрлық өзгерістерге байланысты актив отырысы өтті. Жиында жаңадан тағайындалған бірқатар басқарма басшылары әдеп жөніндегі уәкіл мен облыс әкімінің баспасөз хатшысы таныстырылды. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев алдымен осыған дейін облыстық мәдениет және спорт басқармасының басшысы лауазымын атқарған Руслан Рүстемовті парламент сенатының депутаты болып сайлануымен құттықтап сәттілік тіледі. Руслан Рүстемұлына аймақтың әлеуметтік, экономикалық және рухани мәдени дамуына қосқан ерекше үлесі үшін алғыс айтып облыстың құрмет грамотасын табыстады. Руслан Рүстемұлы биылғы жылдың 14 қаңтарында өткен Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаты сайлауында таңдаушылардың ең көп дауысын иеленіп, ел мүддесі жолындағы қызметін алдағы уақытта сенат қабырғасында жалғастыратын болады. Қызылорда облысының мәдениет және спорт басқармасын басқарған тұста өңірдің мәдени дамуын айшықтайтын айрықша бастамалардың сәтті жүзеге асуына дәнекер бола білді. Руслан Рүстемұлының ұсынысымен мәдениет саласына қарасты мекеме ұйымдардың материалдық техникалық базаларының жаңартылуына бюджеттен 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Ал спорт саласында президент тапсырмасына сәйкес жаңадан қолданысқа енгізілген арт спорт бағдарламасының жыл көлемінде аймақта толыққанды өз деңгейінде жүзеге асырылуына аса зор жауапкершілік танытып, орын алуы мүмкін шиеленістердің алдын алды. Енді кадрлық өзгерістерге тоқталсақ, облыстық мәдениет және спорт басқармасының басшысы лауазымына Мира Қазыбекова тағайындалды. Ол еңбек жолын 2005 жылы маман ретінде бастап, облыс әкімі аппаратында түрлі деңгейде жауапты қызметтерде болған. Қызылорда қаласы әкімі аппаратының басшысы одан соң қала әкімінің орынбасары лауазымдарында абыроймен атқарғаны белгілі. 2020 жылдың мамыр айынан бастап осы кезге дейін Мира Жомартқызы облыстық қоғамдық даму басқармасының басшысы қызметін атқарып келді. Оның кәсіби білігі мен мол тәжірибесі енді өнер саласын өркендетіп, спорт саласын дамытуға қажет. Мира Жомартқызы аймақтың әлеуметтік саяси ахуалымен жақсы таныс, мемлекет қызметте мол тәжірибе жинақтаған, облыстың мәдени рухани өмірін дамытуға зор үлес қосып, мәдениет саласын бұдан да жоғары биіктерге көтереді деген үлкен үмітіміз бар. Басқарманың аймағымыздағы саяси, мәдени және спорт саласын дамытуға да алға қойған өзіндік міндеттері бар. Ал облыстық қоғамдық даму басқармасына енді Алмасбек Есмахан басшылық етеді. Алмасбек Әбілқасымұлы әр жылдары Қызылорда қаласы Қарауылтөбе ауылдық округінің әкімі, Шиелі аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарып, идеология саласына жетекшілік жасады. Сондай-ақ Қызылорда қаласы әкімі аппаратының басшысы қалалық мәдениет және тілдер дамыту, кәсіпкерлік, өнеркәсіп және туризм, ішкі саясат бөлімдерінің басшысы қызметін атқарған. 2022 жылдың қыркүйегінен бастап осы кезге дейін облыстық қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарып келді. Актив отырысында сондай-ақ облыс әкімі баспасөз қызметінің жаңа басшысы таныстырылды. Енді бұл қызметті Салтанат Шаханов атқарады. Салтанат Қасымқызы 2018-2020 жылдары облыс әкімінің баспасөз хатшысы қызметтерін атқарған болатын. Айта кетейік, осы уақытқа дейін облыс әкімінің баспасөз хатшысы болған Абай Тағыбергенұлы енді облыстық сайлау комиссиясының мүшесі болып қызмет атқарады. Актив отырысында сондай-ақ әдеп жөнінде уәкілі таныстырылды. Бұл қызметте конкурстық комиссияның шешіміне сәйкес облыс әкімі аппаратының бұйрығымен Мақсат Шәкірбаев келді. Еңбек жолын 2002 жылы облыстық прокуратураның прокурор қызметінен бастаған ол 2020 жылдың осы күнге дейін ұлттық экономика министрлігінің бас сарапшысы қызметін атқарған. Облыс әкімі жаңа қызметтің тізгінін ұстаған сала басшыларына ел игілігі жолында абыройлы еңбек етуге шақырды. Елдос Асан, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.